Құрметті қауым, келесі сөз Жандарбек Мәлібекұлының студенттік достарының атынан, жолдастарының атынан құттықтау үшін Жаңғырған ауданының құрметті азаматы ел ағасы Алшынбай Тұртанұлына беріледі. Құрметті ауылдастарым, қандастарым, менің қандай жағдайда тұрғанымды сезінесіздер. Біздің нағыз таза бұлғынбаған балалық шағымыз Жангелмен бірге өтті жандармен. Ол уақыттағы тазалық, ол уақыттағы отанға деген, қазақ еліне деген, қазаққа деген ықыласымыз біздің ерекше болатын. Жан беріп жан алуға шейін баратын біз қазақтың атына жаман сөз айтылса. Дәл сол кездері Өзбекстанда, Ташкенттің дәл өзінде ғалымдардың көпшілігі қазақ еді. Бес академиктің төртеуі қазақ тұғын. Біздің ректорымыз Мұсау Оразбаев академик. Біздің сәзбиді 25 жыл Ниязов басқарған. Сондай дәрежеге жеткізген ол кісі. Қазақ группаларын ұйымдастырған. Қазақша сабақ берген өзбек мұғалімдер. Мен өзім өзбекше оқыдым, түсінбей қалған кезде мұғалімді дамыла дейді өзбекше, дамыла түсінбедім десем, бұл сөзді қазақша үдеу дейді. Орысшасы ускорение, өзбекшесі тезләніш деп айтып беретін өзбек мұғалімдер. Профессор Әлмұхамедов деген математик сабақ берді. Бір күні жүгіріп кіріп, іштерінде қазақтар бар ма деп сұрады. О, мынау бір ұлтшыл екен ғой деп ойлап отырдық. Басына ала тақия киген, өзі осы жүгіріп жүретін, бір екпіндеп жүретін адам еді. Амал жоқ, орнымыздан тұрдық. Старостамыз біледі ғой кімнің қазақ екенін. Потокта бес қазақ, төрт қазақпыз, бір башқұртымыз бар, ода қазақпын дейтін еді. Соған бізге қарап тұрып, өзімше сабақ беретін Әлмұхамедов орысша сөйледі. Казахстан является мягкой современной математикой. В Казахстане родился, работает Орынбек Жәутіков, Марк Тайманов деп бірнеше математиктің атын атап тастады. Отырыңдар, бұл қазақтар туғаннан математик. Бұлар Әл-Фарабидің ауыл отанынан келген деп. Сол кездегі біздің сезіміміз, төбеміз көкке жеткендей болды. Ал Әлмұхамедов Орынбек Жәутіковтің оқушысы екен. Атақты академик Орынбек Жәутіковтің математик ғалым болды. Қазір күнгі математиктерді білесіздер. Өтелбаев дүниесіндегі шешілмеген жеті есептің біреуін шешіп 1 000 000 сыйлық алды. Мынау Асқар Жұмаділдаев көршіміз толып жатыр осындай. Ал енді қазақтың мақалы бар. Иесіз ел болмайды, киесіз жер болмайды дейді. Біздің Жаңақорған туралы мынау ауданымыздың басшысы екінші рет қайтадан әкім болып отқан Рустам Рүстемұлы рухани деңгейі өте жақсы көтерді деп ойлаймын. Біздің атаулы азаматтарымыз осы Жаңақорған топырағына шыққан. Олардың ешқайсысы атаусыз қалған жоқ. Біздің елімізде болып отқан оң өзгерістердің бәрі аталып өтіп жатыр. Тынымбай Нұрмағанбетовтің 20 жыл бойы елемеген адам осы кісі келіп кешін өткізді. Мынау отырған Жолтай мемлекет қайраткері, жазушы, ғалым, қазақ тарихын тереңнен зерттеген ғалым Жолтайдың кешін өткізді. Осындай еңбектеріне қарап отырып, мен бұл кісінің рухани деңгейі өте жоғары, біздің Жаңақорғанның халқына сіңіріп жатқан еңбегі көп деп бұл кісіге сіздердің аттарыңыздан рахмет айтамын. Менің сөзім ресми шықпауы мүмкін мына кісілердікінде. Мен қарапайым ауыл адамы есебінде айтарым. Темірхан бауырымыз өте керемет әңгіме айтты. Еліміздің тумасы, менің хабарым бар ғой сізден бұрыннан. Енді жаңағы айтқан сөздерінен кейін жандар, біздің деканымыз бар еді ғой, Ашраф Аббас Бабаевич деген, сол кісі көз алдыма келді да,
Темирхан сонун бейнесин мен ган элестетти. Ол кисти осындай адамдар эт. Котто такин сыякта. Жастарга окуңдар дейдин, билим алыңдар дейдин, басымыздан сыйпайтын эт. Таке мынау алымдык жолуңуз өрлөй берсин. Элге деген камкорлугуңуз көп болсун. Осы элдин ыстыгына күйүп, суугуна тоңуп жүргөн эңбегиңиз багаланып, халыктын алгысына бөлөнө бериңиз. Серик баурум, жумуш иштеп кызматтеш болуп жүргөндө да Серик Ишенбаев баштыгы менен таа баштыгы болду анда зейнетке чыкканы кийинде. Ошо кызматыңыз жалгасын таба бериңиз. Облус халкынын ауыз биричилиги, элдиги, ынтымагын нагайтууга атсалса бериңиз. Тилектешмин. Жолтай баурум мынау туусканым. Туусканды өз алдына мынау жандардын келетин болганы маган бир өтө үлкөн кубаныч болду. Осы жандардын келүү карсаңында жанымда жаңылык болду. Ээ Алла осы жаңылыгымды узагына сүйүндүр деп отурдум ишимден сыйынып. Менин жаңа отаныма жандар оң аягы менен кирди түндө. Сага кутту болсун айтты. Сол жерде бүкүл жанием 20 шакты адам көрдү биздин достугубуздун кандай экенин, башка жагдайынын кандай экенин. Ал эми жакшыларым деп эсептейм, жандар кече туулган күнү 80ге толду жандар. 81ге биздин үйдө аяк басты. Мен отанымда отуруп 81ге аяк басты жандар. Көрүптү. Алла өмүрүңдү узак кылсын жанке. Эч убакта калкыңыздын алдында шашынбай эмгек эте бериңиз. Элди жаңы айттым го, кээсиз жер болмайт, ээсиз эл болмайт деп. Жандардын боюнда кээлликтин касиет бар. Мен жаңы спектакльде айтып кетти го. Буган далелим Ташкентте жер кимилдады. 16 республика кеп Ташкентти бөлүп алып курулуш салып атыр. Сол кезде Бешерни Ташкентке лучший остановка автобуса деген конкурс жарыянды. Биринчи байге бирөө 250 сом, экинчи байге 200 сом, экөө, үчүнчү байге 150 сом. Бурунда сондай байгелерден 100 сом, 80 сом утуп кетип туратын жандар. Жанагы 5 казак бала кылдайып бөлүп алабыз акчаны. Согон даниккен жанкеңе сол конкурска катышты дедик го. Ойбай бүкүл Советский Союз кеп түшүп атыр, буга менин нан жок, босқа өрө кыласыңдар деп бармайм дейт. Бай үшүнчү орунап калатын чыгарсың жетиш деп сону апардык эми беш бала апарып жандардын байгеге коштук да жибердик. Бул 200дей адам отур, комиссия отур, комиссиянын төрагасы Бабажан, Бабажан Бабаханов ба? Бабажан деген профессор жаш келиндерге келип калган. Өтө бир сабатты кеудесин жоголтпайтын кисти бул. Сол эстен карайлап жүрмүз энди. Не болор экен деп. Үмүтүбүз бар аздап аздап, бирок 200 адам май кыйнап. Сол 1.5 саат өткөндө мен Бабажан чыгып баардык мени аралап-аралап келди да, жандардын алдында кагаздарды алып кетти. Сөйтүп трибунага чыгып туруп, "Мине" деп өзбекчелеп айтты. "Көрүңөр, Мәлібековтің фантазиясындай фантазия жок" деди. Алып келдер деді бірінші байгені. Ал жүрегім жарылып кетті. 250 сом. Ол енді сұмдық па айналайын ау? 150 сомды 30 сомнан бөліп алдық та 100 сомды бердік енді жанкеге. Сол жандар бір нәрсеге көңіл бөлсе, бағана спектакльді көрсетіп кетті ғой. Тақырып сұмдық мына спектакльдің тақырыбы. Бүкіл қазаққа лайық тақырып. Соған ниет қылды ма жандар, содан шығатындығым. Бұл енді тұрмыстық жағдайларға байланысты екеуміз Ақтай жанға үйлендірер кезде бір қиыншылықтар болды басымызда. Не керек менің диплом жұмысым
Осы жандарға еттейміз. Мына бірлік совхозының орталық ұсапсын 1800 адамнан 2800 адамға кеңейтіп жасау болды. Ол өте ауқымды жұмыс екен, қиын болды. Соған жаңкең бір жерден барып бүлетен сатып әкеп, екеуміз отырып жасадық қой. Графикасы менің қолымнан шықты. Сәулет жағы жанардың қолынан шықты. Жанардың. Сөйтіп гос экзаменде защита дипломда жандардың үлесі бар. Менің осында бір осы. Жандардың қолы тигенде бірлік тіріліп кетті. Кәдімгі жан шығып кетті суреттерге. Комиссия мүшелері бір ауыздан отличный деген баға беріп өндіріске жіберген тұғын. Бұл да жандардың қасиетінің киесінің арқасы деп есептеймін. Руслан Рүстемұлы, мынау жаңарған туралы ән жаздыңыз, жаңарған киелі жер дедіңіз, толық қосылуға болады. Киесі жер болмайды, бірақ осы жердің киелі екенін елге жеткіздіңіз. Мен алдарыңызда өзімнің жүрек жарды сіздердің аттарыңыздан тілегім, біздің жаңарғанның киелілігі арта берсін. Біздің елден өсіп шыққан адамдар биіктен көріне берсін. Мынау жандар туысқаннан артық доспыз ба, одан да жақынбыз. Әйтеуір тірі жүрген екеуміз осы бүкіл адамның ішіндегі білмеген нәрселерді екеуміз білеміз бір біріміздікін. Соны аңсап бүгісі астанада мен ауылда болсам да қимай оймен тілдесіп жатамыз. Кеше енді отанымда болып бір шер тарқаттым. Шүкір мынау халық бар, ел бар, соған арқа сүйеймін, Құдайға қайта-қайта шүкір деймін. Жәңкең ауданның құрметті азаматы атағын беруді Жәңкеңе ұмытып кетіп біз ауданымыз. Не бір азаматтар жүр ғой. Бұл өнім менің айыбым бірінші. Сол азаматтықты алғаннан кейін үйде жатып, қона жатып, әңгіме айттық. Алшынбай, мен Рәміздер авторының ішіндегі адам жалғыз қалдым. Қазір президенттің қасында мен отырамын тірідей деді. Мен де риза болуым керек қой деп сөйтті. Мен шерифім, сен де риза бол деді. Кеше Ташкентте қайтып жүр едім. Мынау бір қора жан болсын. Тамағым тоқ, киімім бүтін екен. Екеумізді Құдайға шүкір дейік деп сөйтті. Міне сөйтіп екеуміз уәде байластық. Біз мынау өмірімізге дән ризамыз. 30 жыл. 30 жыл өткен егемендік өмірімізге. Құдайға шүкір. Өзбегімді көрдім, Түркияңды көрдім, Ресейімді көрдім. Біздің жағдайымыз жақсы айналайындар. Тамағымыз тоқ, киіміміз бүтін. Құдайға шүкір деп еңбек етейік, еңбегіміздің зейнетін көрейік. Біз жандар өкіміз солай уәделестік. Риза болайық мынау өткен өмірімізге. Халқымыздың бақытын тілейік. Дәл осы бағытта екеуміз өмір сүреміз келешекте. Алланың берген жасын жасай береміз алдарымызда. Шамамыздың келгенше халқымызға қызмет етуге уәде бердім. Рахмет, рахмет. Сіздерге де тілеймін. Осы 30 жылғы өміріміз баянды болсын. 30 жылдық ырамызды жылы құтты болсын. Шаңырақтарың биік болсын, шайқалмасын. Қазақтың шаңырағы, Жолтайдың пьесасындағы шаңырақ әрдайым биік болсын. Алла бізге соны нәсіп етсін. Тек сұрағанымыз жақсылық болсын. Шын сұрасақ бәрі қабыл болады екен. Осында ниетіміз қабыл болып, жасай берейік, көркейе берейік. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Рахмет. Алшынбай Тұрқанұлы. Айтыңыз. Алшынбай құр сөйлеп шығарып салды демеңдер, менде ырымды жол жорағын білемін ғой. Түнде үйге кіріп 81-ге өткіздім жандарды, аяқ басты. Семьямның алдында шапанын жаптым, туған күнімен құттықтадым 80 жасымен. Қазір шыққаннан кейін көресіздер, арғыма қатты мінгіземін атымнан. Рахмет.
Алшынбай Тортанұлы.